Белгілі сарапшы Олжас Құдайбергенов бүгін тағы бір жаңалықтың жаршысы болды. Ол басқаратын макроэкономикалық зерттеу ұйымы салық жүйесіне өзгерістер енгізуді ұсынып отыр. Алдағы уақытта қосымша құн салығы мен корпоративті табыс салығының орнын бөлшек салық алмастырмақ. Осының нәтижесінде бюджетке қосымша 260 миллиард теңге түседі деп көзделген. Бөлшек салықты енгізу әуелі қолма-қол ақша көлемін азайтуға сеп болады. Көлеңкелі бизнестің де мөлшерін азайтуға күш салады дейді жоба авторлары. Нұр Отан партиясында өткен кәсіпкерлікті қолдау жөніндегі кеңесте жаңа салық режимі туралы көп айтылды. Жиынға қатысқан әріптесім Нұрбек Байбосын дәл қазір студиямен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Нұрбек, кеңес мүшелері бөлшек салықты енгізуді қолдады ма? Бұл қай кезден бастап жүзеге асырылады? Кеш жарғақ сәуле, кәсіпкерлікті қолдауға арналған қоғамдық кеңестің мүшелері әуелі бөлшек салығының механизмін тыңдап, сосын оны егжей-тегжейлі пысықтады. Бөлшек салығында егер табыс қолма-қол ақша тәсілімен алынса, салық мөлшері 12%. Табыс қолма-қол ақшасыз алынса, мәселен, кредиттік карталар арқылы, онда мөлшерлеме 7%, ал табыс онлайн дүкендер арқылы алынса, салық 5%-ді құрамақ. Ұсынылып отырған салық режимі жеке тұлғалардың табысына, жекелей саудамен айналысатын кәсіпорындар мен қоғамдық қызмет көрсету салаларына бағытталады. Розничный налог ввести. Бөлшектік салықты жүзеге асыру үшін әуелі заң жобасын жасауымыз қажет. Оған кем дегенде бір жылдан аса уақыт кетеді. Сол себепті де 2017 жылға қарай іске асуы ықтимал. Бөлшектік салық жобасы кәсіпкерлерге тиімді дер едім. Есеп қисап жүргізу оңтайланады, бірнеше салықтардан босайды. Жалғастырайын, бөлшек салығы жобасында әсіресе депутаттарды қызықтырғаны көлеңкелі кәсіпкерліктің мөлшерін азайту жайы. Сондай-ақ азаматтардың қаржыларын банк секторына қосымша тарту пункты. Жоба авторы Олжас Құдайбергенов бөлшектік салыққа чек лотериясын енгізуді де ұсынды. Оның айтуынша, бұл бастама шетелдерде оңтайлы жүзеге асқан. Бірақ экономистің ұсынысын кеңес мүшелері толық қолдап қуаттамады. Негізгі мақсат мына теновой көлеңкелі экономиканы азайту. Ол енді түпкілікті жойылып кетеді деу қиындау шығар, бірақ соның мүмкіндігі келгенше нөлге апару. Болашақта сол салыққа, салық жөнінде кодекске өзгерістер енгізіп, бір тұжырымға келу. Жиында сондай-ақ посттерминалдар мен кассалық аппараттардың жайы да қаралды. Қазір аймақтарда терминалмен жұмыс жасау жағдайы өте төмен. Мұны кеңес мүшелері де тілге тиек етті. Кәсіпкерлікті қолдауға арналған жиындағы ұсыныстар мәжілістің партия фракциялары мен үкіметке жолданатын болады. Ақсәуле, мендегі ақпарат реті осылай. Рахмет, сараптама орталығынан тікелей қосылымда болған әріптесім Нұрбек Байбосын болатын.